Павлодар облысында қамқорлық айлығы басталды. Бұл науқан шеңберінде кез келген азамат мұқташ адамдарға қол ұшын бере алады. Айта кетейік, бұл өңірдің 20 мыңнан астам тұрғыны әлеуметтік көмек алды. Бүгін халықаралық қарттар күні. Аталған күнге орай бірнеше санаттағы азаматтарға мемлекеттен төленетін қолдау бар екен. Бір жолғы төлем есеп шоттарына аударылды. Халықаралық қарттар күні қарсаңында облыс бойынша қалалар мен аудандарында бюджет қаражатынан зейнетақы ең төмен мөлшерін алатын зейнеткерлерге 2 айлық есептік көрсеткіш төленді, және де 80 жастан асқан зейнеткерлерге 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жылғы төлемдер жүргізілді. Осы шарамен облыс бойынша 20 мыңнан астам зейнеткерлер қамтылды. Қамқорлық айлығы шеңберінде жеке кәсіпкерлер мен демеушілер осал топтағы азаматтарға азық-түлік себетін үйлестіре алады. Сондай-ақ қолдауға зәру жалғыз басты зейнеткерлерге үй шаруасына жәрдем жасауға болады. Айта кетейік, елімізде 100 жастан асқан 423 қария бар. Әйгерім Тоқпанқызы, Дәурен Сыздықов, Ертіс ақпарат.